Сербия астанасының бір көшесі Қазақстанда аталатын болады. Елімізге ресми сапармен келген Сербия премьер-министрі Александр Вучич, үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаевпен кездесуінде осылай деп мәлімдеді. Мәртебелі мейман біздің елге деген ерекше ықыласын білдірді. Құрмет көрсеткен сербтерге Қазақстан тарапы да сый жасауды ұмытпады. Үкімет басшысы атақты өнертапқыш физик Никола Тесланың есімін Астана көшелерінің біріне беретінін айтты. Сондай-ақ сербтер бизнесте де сенімді серіктес болуға ниет. Екі елдің арасында алыс-беріс, барыс-келіс бұрыннан бар. Мәселен, өткен жылы арадағы сауда айналымы 56 миллион долларға жетті. Ал биылғы 8 айда 13 миллион доллардан асты. Тараптар экономикалық байланысты арттыру мақсатында бизнес-форумда бас қосты. Ал қала жиынға 200-ге жуық кәсіпкер қатысты. Бизнестің жілігін шағып, майын ішіп жүрген сербиялықтар ауыл шаруашылығы кешені, тамақ өнеркәсібі, фармацевтика мен ақпараттық технология саласында одан әрі бекемдей түспек. Сондай-ақ келер жылдан бастап Астана мен Белград арасында тікелей әуе байланысы ашылады. Осы орайда тараптар өзара меморандумға қол қойды.